астанада жүрелердің бірінде болған өрт салдарынан бес бала қаза тапты қайғылы оқиға жексенбіден дүйсенбіге қараған түні болған бес баланың өмірін жалмап кеткен өрттің неден шыққаны анықталып жатыр ішкі істер министрінің орынбасары юрий Хелен мұржаның өртке қарсы қаптамасы болмаған содан аға шатыр өртенген деп отыр қазір арнайы зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр шыққан кезде жалын неден тұтанды осыны анықтау үшін өрт сөндірушіден бастап учаскелік полиция тергеуші бәрдерлік осында тек қанқасы қалған бөлменің ішін мұқият қарауда куәгерлер мән бұл былайша баяндады біз атылған дауыстан шықтық газ қолданбайтын білмеймін может болған шығар газ нетпейтін тамақ түн ортасында басталған өртті көрген естіген маңайдағы тұрғындар қарап қалмапты қолдан келгенше көмек жасауға тырысқан горит горит бірден терезені бұзып ішке ұмтылдым қап қараңғы түтінге қолқаны алады ыстық леп ұрып тұр сипалап сипалап түк таппаған соң қайта шығуға тура келді мен бұл бүлдіршіндердің туыс ағасымын аз уақыт ішінде қызыл жалын отыз шаршы метрлік ауданды түгел шарпыған бұл әуелде үй ауласынан салынған қосалқы ғимарат екен үш төрт жыл бұрын астанаға келген отбасы оны уақытша тұрақ ретінде қолданған әкесі көлікке қызмет көрсету орталығында жұмыс жасайды ал анасы үйде отырған бірақ оның да жақында жұмысқа шыққанын естіп жатырмыз Балларының үлкені еспілгендіктен кеше атанасының екеуде екеуі де түнгі ауысымға жұмысқа кетіпті ал балаларды көрші үйдегі туыстары қадағалап отырған соңғы рет көргенде олардың бәрі ұйықтап жатқан пеште дұрыс істеп тұрыпты кейін араға жарты сағат салып өрт шыққан ол неден қалай тұтанды мамандар нақты себепті анықтау үшін пештің мұржасының бітеліп қалуы электр сымдарының мынадай түйіқталуы, тұрмыстық техникалардың жұмыстеу қабілеттілігі сынды негізгі факторлардың бәрі назарға алынатындығын айтады ал қазір қандайда бір болжам айтудың өзі қиын алынған сынамалар зертханаға жіберілді мән жайды естіген қала де оқиға орнына келіп бәрін өз көзімен көрді марқұмдардың туыстарына көңіл айтты мұғалімдердің де қабырғасы қайысып отыр қаза тапқан балалардың екеуі осы мектепте оқитын девочки учились в моей школе қыздардың екеуі бізде оқыды төртінші және алтыншы сыныпта үлкені өз қатарының алды сыныбының старостасы еді түрлі үйірмелерге қатысатын сурет салғанды ұнататын жайсыз хабарды естіп қайғырып отырмыз жақындарына көңіл айтамыз енді бұдан былай баспаналарға улы газ деңгейін тексеретін қондырғы орнату міндеттелуі мүмкін ішкі істер министрлігінің өкілдері осылай деді қазір еліміз бойынша мыңнан астам тұрғын үйде белгі беретін арнайы құралдар орнатылған сол арқылы улы газ деңгейі көтерілген бойда құтқару шыларды шақырып қайғылы жағдайдың алдын алуға болады дейді мамандар ал өрт болған үйге арнайы мамандар келіп пешке қатысты ескерту жасаған бірақ оның орындалуын ешкім бақылауда ұстамаған мұндай шаралардың ешқандай пайдасы жоқ зардап шегушілердің саны азаймайды сондықтан құрылыс жөніндегі комитетпен бірлесіп жер үйлердің иелерін арнайы газ деңгейін анықтайтын жүйе орнатуды міндеттеуді енгізгіміз келіп отыр бұл аудан халық арасында көктал бір деген атаумен танымал байқағаныңыздай маңайдың бәрдерлік жеке жекеменшік үйлер тұрғындар өздері от жағып үйін жылтады. мамандар мұндайда сақтыққа аса мән беру керектігін айтады жыл басталғалы астанада осымен 69 жағдай тіркеліп отыр ердәулет байдуллаев абдулла исаев қортынды жаңалықтар